6-шы дәріс тақырыбы – ғылыми жұмыстарды дайындау, дереккөздер, сілтемелер, әдебиеттер. Дәріс жоспары – ғылыми жұмыс құрылымы және оған қойылатын талаптар. Сілтемелерді рәсімдеу. Жоғарғы орындарында студенттерді ғылыми-педагогикалық зерттеушілік қызметке даярлау, шын мәнінде әлеуметтік-педагогикалық мәселеге айналып отыр. Ғылым төмендегідей объективті ақиқатқа жетуге бағытталған. Заңдылықтарды бейнелеуге, алдын ала болжауға арналған, жүйелі түрде құрылған білімнің жоғарғы нысаны, ғылыми әдісті жүйелі түрде қолдану нәтижесінде алынған білім негіздері, негізгі қағидалар мен жалпы заңдылықтарды қорытып шығаруға жұмылдырылған зерттеулер, табиғи құбылыстарды зерттеуге арналған әдістер мен амалдардың ғылыми қағидаларға негізделген жүйесі. Табиғат, қоғам және ой жүйесі туралы жаңа білім жасауға бағытталған. Студенттердің ғылыми жұмыстарының негізгі нәтижелері ғылыми конференцияларда, баяндамалар, курстық және дипломдық жұмыстар, мерзімді басылымдарда, ғылыми еңбектер жинақтарында мақалалар түрінде беріледі. Ғылыми жұмыстар келесі талаптарға сәйкес болу керек. Өзекті болу, және қойылған тапсырманы орындау. Бұл жерде тақырыптың өзектігін айтып отыр, тақырып өзекті болу керек. Ғылыми зерттеу элементтерінен құралу. Үшінші, материалдардың нақты құрылымы мен орналасу тізбегі болу. Төртінші, әр түрлі қазіргі заманғы математикалық, ақпараттық, бағдарламалық және тағы да басқа кейс құралдарымен орындалуы. Жасалған бағдарламалық ұйымдастырылу сипаттамасы мен листингісі түрінде алынған нәтижелерді дәлелдеу. Ғылыми жұмыстың әр тарау бойынша зерттеу нәтижесі жасалған жалпы қорытындымен аяқталуы тиіс. Ғылыми жұмыс жазғанда формальды логикалық сипаттау әдісі мен фактілердің объективті констатациясы бар мазмұндаманың ғылыми мәндері қолданылу керек. Мазмұнды сипаттама, құрылымдық және үрдістік сызбалар, диаграммалар, алгоритм сызбалары, математикалық модельдер түріндегі системотехникалық шешімдермен көрсетілу керек. Жазу тілі кәсіби сауатты талдау үшінші жақтан болу керек. Әрі қарай ғылыми жұмыстармен жұмыс жасау барысында мәтін ішінде сілтемелер, сноска дейміз, ескертпелер кездеседі. Сілтеме деп отырғанымыз, ол автордың аты жөні, кітап атауы, қаласы, шыққан жылы келтірілген бет форматында берілетін пайдаланған материалдардың дерек көзінің көрсеткіші. Студенттердің реферат, курстық және дипломдық жұмыстарында белсенді қолданылады. Сілтеме жоғарғы индекстегі сан немесе белгі ретінде емес, жақшадағы ақпарат ретінде, әдетте дәйек сөз келтіретін автордың нөмірі мен бетін көрсеткенде тік жақшамен көрінеді. Мысалы, мына формада тік жақшада жазылады. Немесе автордың фамилиясы жазып қоюға болады. Мысалға, әдебиеттер тізімін рәсімдеу кезінде алфавит бойынша жүру керек, сондықтан мұндай сілтеменің орнына жақшаның ішінде автордың тегін жазған дұрыс. Мысалы, көрсетілген. Құжатта орналасу бойынша сілтемелер мына түрде болуы мүмкін. Мәтін ішінде, құжат мәтінінде орналастырылған мәтін ішіндегі хаттарда көрсету, жол асты. Мәтіннен құжат бетінің төменгі жағына орналастырылған, яғни сноска дейміз. Немесе мәтіннен тыс құжаттың немесе оның бөлігінің мәтінінен шығарылған. Бір объектіге сілтемелерді қайталаған кезде сілтемелер бөлінеді, мынадай болып бөлінеді. Берілген құжатта алғаш рет библиографиялық мәліметтер келтірілген бастапқы сілтемелер. Бұрын көрсетілген библиографиялық мәліметтер қысқартылған түрде қайталанған сілтемелер, сондай-ақ
мәтін ішінде жол асты мәтіннен тыс болуы мүмкін. Мәтін ішіндегі сілтеме. Сөйлем дәйек сөзбен және беттің сілтемесін жасаумен аяқталады. Мәтіндік библиографиялық сілтеме тікелей мәтінде орналасады және дөңгелек жақшаға алынады. Ол әдебиеттер тізіміндегі дерек көзінің сипаттамасында болуы мүмкін, барлық элементтерді қамтуы мүмкін. Бірақ міндет қойылмайды осы рәсімдеуіне. Мысалға, Динаева ВП академиялық жазылым және оқу құралы Алматы эпиграф 2017 мысал ретінде алынған. Мәтіндік библиографиялық сілтемелер шақшаға алынады. Егер басылымның шығарылымының бір бөлігі жұмыстың негізгі мәтініне енсе, содан кейін бұл ақпарат шақшада қайталанбайды. Тек жетіспейтін мәліметтер береді. Мысалы, Ет Оспанов 2018 жылы шығарылған өзінің академиялық жазылым еңбегінде деп әрі қарай айтыла береді. Ой. Егер автордың тегі ғана айтылса, онда мәтін ішінде сілтемеде оны қайталайды. Мысалға, Динаева былай деп есептейді. Сосын беттің соңында сілтеме беріледі. Мынадай кеңесті есте сақтау керек. Беттің сілтемелерімен жұмыс жасаған дұрыс, өйткені баяндама, ғылыми мақала немесе курстық жұмыс жазу нәтижесінде сіз үнемі бір нәрселерді өзгертіп, қайтадан жасауыңыз мүмкін. Беттің соңында сілтемелер өзгерісіз қалады және оларды әдебиеттер тізіміне оңай көшіруге болады. Бет сілтемелерін рәсімдеу мысалы. Әрбір дәйек сөз курстық жұмыстың мәтінінде келтірілген немесе дипломдық жұмыста немесе жеке-жеке түрде келтірілген ескерту түрінде жазылатын дереккөзге сілтемемен сипатталады. Мәтіннен тыс сілтемелер пайдаланылған әдебиеттер тізімінде немесе библиографияда қолданылады. Мәтіндік сілтемелер сандық белгілер түрінде жасалады. Мәтіндік ескертпелер жасайды. Немесе сілтемелер квадрат жақшадағы сан түрінде беріледі. Негізгі бөлімнің соңында тиісті нөмірі бар библиографиялық сипаттамалардың тізімі жасалады. Мәтіннен тыс сілтемелер тізімі библиографиялық тізіммен бірге болмайды. Оны бөлек жасау керек. Мысалы, мынадай формада. Жол асты сілтемелер, бұлар беттік ескертпелер емес. Олар өтпелі мәтін ішіндегі бірінші сілтемеден бастап, тараудағы немесе тұтас жұмыс бойынша соңына дейінгі жол асты және мәтіннен тыс библиографиялық сілтемелерге негізгі мәтінді олармен байланыстыру үшін мәтін бойынша реттік нөмірлер беріледі. Мысалы, мынадай формада жазуға келтіруге болады.